Karabulak aulunda Indar Hockey'den Kazakstan чемпионаты өттү. Елшілік біріншілікке 16 команда жиналған. Олар негізінен Жетісу өңірі, Қызылорда, Жамбыл, солтүстік және батыс Қазақстан облыстары мен Алматы қаласынан келген. Жарыс жасөспірімдерді қамтып отыр. Башылды үшін негізгі тартыс Жетісу өңірі мен Қызылорда облысының құрамалары арасында өтеді деп күтілген. Өткені кейінгі 10 жылдан бері қос ұжым финалда кездесіп, чемпиондық атақты сарапқа салуды дәстүрге айналдырған. Индор хоккей ойыны балалардың техникалық шеберлігін шыңдап, физикалық әлеуетін арттырады. Бұл спорт түрін жақсы меңгерген адам көгалдағы хоккейді де шебер ойнайтын болады. Индор хоккей болашақта олимпиада бағдарламасына кіреді деген үміттеміз. Жасөспірім спортшылар Дәулет Ормановқа қарап бой түзейді. Осы спорт түрімен айналысқанына 20 жыл болған. Еліміздің бірнеше мәрте чемпионы халықаралық турнирлердің жеңімпазы атанды. Жуырда ол көгалдағы хоккейден Қазақстанның Азия Федерациясындағы өкілі болып тағайындалды. Я считаю, что это огромная миссия. Менің ойымша бұл үлкен мүмкіндік. Осыны пайдаланып, Қазақстандық көгалдағы хоккей мектебінің деңгейін әлемдік аренада таныту қажет. Бұл жарыс 5 турдан тұрады. Үздік шыққандар ел құрама командасына алынады. Одан кейін Азия біріншілігінің іріктеу турниріне қатысатын болады. Жарқын Нұрланұлы, Ғабит Қабдырахманов, Жетісу телеарнасы.